Президенттік жастар кадрлық резервіне енген 300 азаматтың 39-ы алматылық. Олардың арасында мемлекеттік қызметкерлерден бөлек қарапайым мұғалімдер де бар. Байқаудан өткендердің алды жаңа қызметтерге тағайындалып үлгерді. Ел дамуына үлес қосам деген азаматтардың қандай тың жобалары мен жоспарлары бар. Жас мамандармен тілдесіп қайтқан тілшіміз Нұрхан Нұрланұлы айтады. Президенті кадрлық резервке енгендердің қатарында 12 жылдан бері мемлекетті қызметте жүрген Бақытжан Ақжаров бар. Жас маман Алматы қалалық әкімдігінде қарапайым жұмысшыдан бастап, басқарма басшысына дейін көтерілген. Енді ол Түрксіб ауданының әкімі лауазымына тағайындалды. Цель всей программы президентского кадрового резерва. Кадрлық резерв бізге, яғни жастарға берілген зор мүмкіндік. Осының нәтижесінде жаңа қызметке тағайындалдым. Бұл маған артылған үлкен жауапкершілік пен сенім. Ендігі мақсатым аудан тұрғындарының әл-ауқатын арттырып, жүріп тұруына қолайлы жағдай жасап, әлеуметтік мәселелерді оңтайлы шешуге атсалысу. Президенттік кадрлық резерв бағдарламасы мен сияқты жас мамандарға идеяларын іске асыруға септігін тигізеді. Ал Әлібек Ыдырысұлы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің биология факультетінде 10 жылдан бері оқытушы, әрі кафедра меңгерушісінің орынбасары болып жұмыс істейді. Негізгі сабақтардан бөлек студенттеріне қосымша дәріс өткізіп, үздіктерге өз атынан жыл сайын стипендия беруді дәстүрге айналдырған. Ал кадрлық резервке енгеннен соң әр аймақтан түрлі ұсыныстар түскен. Дегенмен ол оқу орнында қалып, жаңадан ашылған биомедицина ғылыми зерттеу орталығының басшысы қызметіне кірісті. Бұл жерде мысалы, мен билікте былай айтқанда ешкім танымаймын, ешкім жоқ. Сол секілді барлығы да солай. Олар бірден осындай үлкен орайда жақсы қызметтерге ие болып жатыр. Яғни бұл өрлеумен өсудің және өзін көрсетудің бір үлкен жол болып жатыр. Өз ойларын және осы ойларын жаңа идеологияларын мемлекеттің дамуына әкелуге, соны үлес қосуға мүмкіндік беріп отыр. Әлібек биомедицина саласымен шектеліп қалмай, алдағы уақытта қоғамдағы өзекті мәселелердің шешілуіне азаматтық үлесін қоспақшы. Ғылыми тұрғыдан әрине. Мәселен, солтүстік аймақтардағы ауыл шаруашылығының ақсап тұрған тұстарын оңтайлы шешудің жолдарын ұсынып, өңірдегі жас мамандардың санын арттыруға септігімді тигізсем, дейді жас ғалым. Нұрхан Нұрланұлы, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы.